Алматы облысында әкім салмаған көпірді халық өзі салып алды 100 мың теңгеге. Егер мемлекеттің ақшасына шенеуніктер салса, миллиондар, бәлкім миллиардтар да кетіп қалар ма еді? Еңбекші Қазақ ауданының әкімдігі ел жұрттың өтінішін пысқырмаса керек, аса өзеннің арғы бетінде өркениеттен ажырап қалған ағайын атқамінерлерден әбден күдер үзді ме, өздері кіріскен. Бірақ ол көпірдің қауіпсіздігі бөлек әңгіме. Өз бетінше көпір салып алған Азат ауылының тұрғындары. 5000-ға жуық халқы бар елді мекеннің тыныс тіршілігі бергі бетте ғана бітпейді. Ауданға бару керек қой. Ал араны ағысы қатты өзен кесіп өтеді. Тіке барар жол жоқ. Өтейін десе көпір жоқ. Анығында жоқ еді. Әкімдіктегілерден күдер үзген тұрғындар ақша бірігіп 100 мың теңгеге амалдап өткел салып алған. Мына жақтағы мектепте 150-дей бала оқиды. Қалаға барып оқиды, студенттер бар. Жұмысқа ған неше түрлі адамдар бар. Әне күн ағызып кетті селде. Мінекей қолдан келген өзіміз жабылып істеп алдық. Жоқтан бар. Бірақ жаңбыр жауып ағыс күшейсе, бұл өткелді де ағызбай кете ме деп алаңдайды тұрғындар. Оның үстіне қауіпсіздік мәселесі тағы бар. Амалдап салып қойған көпірден өтуге жүрексінген жұрт айналма жолмен жүруге мәжбүр. Ол үшін сағаттап жаяу аяңдайсың дейді. Енді мына көпір салса балашаға мына жол жақын, бізге анайықтан айналма емес. Мысалы, балдарымызды біз аздан кіші қарауылдап мына суға да анада батып кетеміз да, мысалы қарауылдап немерелеріміз ғой, енді балдарымыз өтеді ғой, былай қалада істейді бәрі, сонда істейтіндер стройка ақырам. Қауіпсіздік мәселесін қоғамдық көліктер арқылы да шешуге болатын еді дейді ауыл халқы. Алайда елді мекенге келіп кететін 5-ші маршрут ауылды түгел қамти алмайтын көрінеді. Оқушыларға жеке автобус қарастырылмаған. Ал әкімдік жуық арада жаңа көпірдің құрылысын бастаймыз деп уәде беріп отыр. Бұл көпірінің қалпына келтіру жұмыстарына сметалық жобалар жасалынды. Қазіргі таңда бюджеттік өтінім берілді. Судың деңгейі төмендеген уақытында көпір қалпына келтіру жұмыстары жасалады, басталады. Әкімдік 30 миллион теңгеге көпір саламыз деп жоспарлап отыр екен. Алайда жоба жоспар мәслихаттың мақұлдауынан өтуі тиіс. Ал әзірге жауаптылар ауыл халқына көпірден абайлап өтіңіздер деп қана кеңес бере алады. Мұхтар Өміртай, Еуразия, 1-ші арнасы.